Қостанай облысы Амангелді ауданындағы тас жолдардың жартысының сапасы сын көтермеді. Жүргізушілер көлік жөндеуден шығынға баттық деп отыр. Әсіресе облыстық маңызы бар Әулиекөл жалдама бағытындағы жолдың азабын әбден тартқан. Ұзындығы бар болғаны 16 шақырым Амангелді Үрпек тас жолы жүргізушілерді әбігерге салып шығынға батырып отыр. Асфальты мүлдем жоқ. Көлік иелерінің арманы мінсіз жолмен жүру. Машинаны құртады шынап көгенде. Надайт етеді адам. Бұл жолды дұрсаса екенде бармандап жүрміз. Неш жыл болды? Салыну керек жол. Жаңадан алып мінгеннің өзінде қоймайды. Қазіргі таңда запчасть деген қымбат. Торғай өзен арқылы өтетін көпірде әбден тозған, жылда ағымдағы жөндеулер жүргізілгенмен әр жерден тесілгені байқалып тұр. Саңлаулардан жер көрінеді, тіреулері де ескірген. Аудан әкімдігі бұл мәселеден құлағдар, бірақ осыған дейін бюджеттен тиісті қаражат бөлінбей келген. Көпірдегі пакажай средний ремонт, бізге проект жасауға 13 миллион теңге тоже облыстан басқармадан қаражат сұрап отыр, жобалау сметалық құжаттарын жасауға. Амангелді Үрпекке 16 шақырымға қазір техникалық құжаттар уже дайын тұр. Облыстық бюджеттен 90 миллионды қаражат бөлінген биылғы жылға. Жалдама елді мекенінен облыс орталығына дейінгі жолмен көлік жиі қатынамайды. Бірақ Амангелді және Жангелді ауданы үшін оның орны бөлек. Себебі Қостанаймен байланыстыратын жалғыз трасса осы. 5 жыл бұрын аздап шұңқырлары жамап жасқағаны болмаса, былтыр тас талқаны шыққан. Жол нашар мынау, енді істеп жатыр ғой, мынаны дұрыстай шығар, бірақ нашар. Мынау кісілерді шаршап қоятыр ғой мынекі. Қостанайдан постоянно осылай Қостанай Торғайға қатынаймыз. Ең көп 60 қой, одан дальше баса алмайсың. А так 20, 30, 1, 2, 3. Державмен бар ғой, державмен жүру алыс қой. Ол енді ұшақпен жүреміз сосын. Державмен барған кезде неше шақырым артық жүресіз сонда? 40 шақырымдай болады. Жолға орташа жөндеу жұмыстары былтыр Науырзым ауданынан бастау алған. Осы күнге дейін апатты деп танылған 257 шақырымның жартысы қалпына келтірілді. Нұрлы жол бағдарлама бойынша 9 миллиард 200 миллион теңге бөлінді. Соны орташа жөндеу жұмыстарына 16 нысан жоспарлап отырмыз. Соның ішінде Әулиекөл жалдама дейтін жол 125 шақырым жөнделеді. Соны бірінші қарашаға дейін осы жылы аяқталады. Биыл облыс бойынша бар болғаны 2% жол жаңа кейіпкен еді. Бұл шамамен 182 шақырым. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамбедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.